Алдағы 2 жылда Жетісай қаласында ауызсу мәселесі толығымен шешіледі. Ол үшін аудан орталығындағы ескірген инженерлік жүйелер ауыстырылып, тіршілік нәрінің сапасын арттыру үшін Абай топтасқан су жүйесі іске қосылады. Осы мақсатты орындау үшін тек осы жылдың өзінде жергілікті және республикалық бюджеттен қаржы бөлініп, тиісті жұмыстар басталды. Алдағы бейнематериалда толығырақ. Негізінде Жетісай қаласын сапалы ауызсумен қамтамасыз ету үшін республикалық қазынадан 3 миллиард 109 миллион теңге қаралған. Биылғы жылға соның 690 миллионы жоспарланып, тиісті жұмыстар жүргізілуде. Атап айтқанда, сыйымдылығы 2600 текше метр болатын 2 резервуар салынып жатыр. Осы жұмыс аяқталса, су қысымын төмендетпеу үшін 2 су көтергіш станциясы іске қосылады. 103 елді мекеннің де 83 ұңғыма бар. Санитарлық аймақтар бар. Бүгінгі таңда атқарылып жатқан жұмыстар болатын болса, бізде ауданымызда 3 жоба жүзеге асып жатыр. Біріншісі, мына өздеріңіз көріп тұрғандай, Жетісай қаласының құрылысы. Атап айтатын болсақ, Жетісай қаласында 103 миллиардқа 2020 жылы Қазнұр жобалаушы мердігері арқылы жобалау жұмыстары атқарылып, 2020 жылы сараптама қорытындысы алынған. Қазіргі таңда құрылыс нысандарында 6 бригада жұмыс жасап жатыр. Олардың тең жартысы қолынан іс келетін жергілікті тұрғындар. Олар белгіленген кесте бойынша жұмыс істеуде. Ал атқарылған жұмыстар тиісті орындар тарапынан бақылануда. 3 бригадамыз 17-18 баладай осы тұрғылықты жердің адамдары, местный олдар. Қалғандары жан жақтан келген жігіттер. Алдында біздің өзімізде істеп жатқан бригадамыз бар. Алдындары біз қазықта су тартқамыз, ауылдарды осындай ауыз суын тартқамыз, мектеп соғамыз, сол жалпы жұмыс. Сала мамандарының мәліметіне сүйенсек, бүгінде Жетісай қаласындағы 27748 тұрғынды Жетісай су мекемесі ауыз сумен қамтамасыз етіп отыр. Ал жалпы аудандағы 113 елді мекеннің бүгінде 103-і орталықтандырылған ауыз су құбырымен қамтылған. Оның 75-іне 24 сағат ауыз су беріледі. Қалған елді мекен тұрғындарын таза ауыз сумен қамтамасыз ету үшін биыл түрлі бюджеттерден 500 миллион теңгеден астам қаржы бөлініп, ауыз су жүйелері жаңғыртылуда. Жетісай ауданынан Гүлмира Оңласбекова, Нұржан Сейдәзімов, Бауыржан Найманов, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.